Сәлеметсіздер ме, мүмін мұсылмандар? Пенде қабір азабынан құтылу үшін өзін жиі есепке алып, тәубесін жаңартып отыруы тиіс. Сондай-ақ пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, қабір азабынан құтқаратын бір қатар іс-амалдарға нұсқау жасаған. Оның 5 іс-амалы. Біріншісі, парыз амалдар мен ізгі іс-әрекеттер. Әбу Хурайра риуаят еткен хадисте Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, расында мәйіт одан адамдар бұрылған кезде олардың аяқтарының дауысын естеді. Егер пенде мүмін болса, намаз оның бас жағында, ораза оң жағында, зекет сол жағында, ал садақа, туыстық қарым-қатынас үзбеу, дұрыстық, адамдарға деген жақсылықтардан тұратын ізгі амалдар аяқ тұсында тұрады екен. Оған азаптар мен жамандықтар бас жағынан келтіріледі. Сонда намаз менің тарапымнан кірер жер жоқ дейді. Соң оң жақтан келтірілгенде ораза менің тарапымнан кірер жер жоқ дейді. Кейін сол жағынан келтіріледі. Сонда зекет менің тарапымнан кірер жер жоқ дейді. Содан соң аяқ тұсынан келтірілгенде де садақа, туыстық түзу, қарым-қатынас, дұрыстық, адамдарға деген жақсылықтардан тұратын ізгі амалдар менің тарапымнан кірер жер жоқ дейді деген. Хадисте меңзелгендей, бізді қабір азабынан құтқаратын нәрселер оқыған намазымыз, тұтқан оразамыз, берген зекетіміз және адамдарға деген жақсы қарым-қатынасымыз. Иманы берік мүмін адам аталмыш істерде осалдық көрсетпейді. Сонысына сай ол Алла қаласа қабір азабынан да басынан кешірмейтін болады. Екіншісі, қиындықта мұсылмандармен бірге болу. Салманнан риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, соғыста немесе мұсылмандарға қиыншылық туған сәттерде олармен бір күн және бір түн бірге болу, бір ай ораза ұстап намазға тұрудан жақсы. Ал егер ол өлсе, оған бұрын істеп жүрген амалдары жалғасын тауып, жазылып тұрады және ризығы үзілмейді, азаптардан құтылады деп айтқан. Үшіншісі, мүлік сүресін оқу. Пайғамбар, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, мүлік сүресі құтқарушы және қайтарушы. Ол қабірдегіні қабір азабынан құтқарады деген. Төртіншісі, сәжде сүресін оқу. Халид ибн Миғданнан келген риуаятта пайғамбар сәжде сүресі өзін оқыған пенде үшін араша түсіп, оны қабір азабынан құтқарады дейді. Бесінші амал, Алладан пана сұрау. Әнестен риуаят етілген хадисте пайғамбар, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Аллахым, расында мен өзіңнен дәрменсіздікпен, жалқаулықтан, қорқақтықпен, сараңдықтан және қарттықтан пана сұраймын. Және өзіңнен қабір азабынан пана сұраймын. Сондай-ақ өзіңнен тіршілік пен өлімнің бүлігінен пана сұраймын деп дұға қылған. Пайғамбар сахабаларына Алладан қабір азабынан пана сұраңдар деп насихат айтатын. Олар әрқашан Алладан қабір азабынан пана сұраймыз дейтін. Абдуллах ибн Аббастан риуаят етілген хадисте пайғамбар, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, сахабаларына осы дұғаны Құранның бір сүресін үйретіп жатқандай үйрететін. Және өзі де әрбір намазында ташахудтан кейін «Уа Алла» деп өзіңнен жаһаннамның азабынан, қабір азабынан, Мәсих Дәжжалдың бүлігінен және тіршілік пен өлімнің бүлігінен пана сұраймын деп дұға ететін. Жалғыз Аллаға ғана сеніп, тура жолда жүру қабір азабынан құтылудың басты себептерінің бірі. Өйткені Алла тағала Құран кәрімде расында Раббымыз Алла деп, сосын туралықта болғандар, оларға қорқыныш жоқ және олар қайғырмайды да деген.